Қызым кейіп көргін. Сәқті нашқа материалдар болып қалғанда үшін тап келелі. Қыздарыма көйнек тейпер қойым, балдарыма шым тейпер қойым. Шындай. Баға замық салып, жеңдері салсам, бүйтет. Сәқті өгінік? О, дейсін. Үң қатпаған менен көйнегі жаққаны Еленаның жүзінен еле білініп тұрды. Аяй көйнегін 6 жаштағы бөбек көптен бері күтіп жатқан. Енесі Алтынай бошы орзама таны тіккенге кірішеді. Бірақ Ененің қолы Еленаның байкежелерінен көптеле бошой бербейді. Мен өзім көп бір тұғанмын. 4 балалы ұлымды ойлышым. Анан Құдайдың бұйрығы шы. Шын айсып қосын шыты 8 балалы оқалым. Оқытсам дейм, ошыларды оқытсам, келечектері кең болса, ошылар бақтылы олсын дейм, ошылар жамандық көрбөсін, дайыма жақшылықты жақшы болса дейм, оқыларына егілік жақшы қалуларды қалаймыз. Әкел, әрине, әрине, салат қалаттан бұл. Асыр, отыр, отыр, асыр, ішесім, отыр, неке. 42 жаштағы Алтынай Бакишова 8 баланың енесі, батыр ене. Ұшыл тапта жолдошы екеуі 6 баласы менен шаардын шетіндегі мурас ордо конушунда жашады. Атене улуу кызын турмушка сатып, кийинки улун Орусияга иштегенди жиберген. Алтынайдын жогорудагы тилектеринен да ойлонгон эле балдардын ден соолугу, алардын амандыгы. Дал ушул себептен улам үй бүлө 3 жыл мурун Токтоолдан Бишкекке көчүп келген. Тий баламдын айын эмесинен келдик да негизи. Бул хлопья, кукурузный хлопья жейт. Бұл 3 жашында орған бірінші жолы. 3 жашынан бері орып келеді ұшы. 3 жашынан бері орып, 3 жылы қарап көр, диатасын жақшылап қармат, аннан кейін бол болса, аннан кейін көрөз деген, бұйыл тексертсек, неме түшіп қалды, селияк ясы. Неме 17 жашқа чейін деді ұшы. 17 жашқа чейін ұшы, шарда жашашып керек болады да, бұл 17-ге шыққанша бәрі хлопиясын айылдан ала алмаймын. Біз үш теректе жетеңнен айылда тұрамыз да. Эмесине больницасына жылда бир жылда бир лечение алып турабыз. Быйыл 2 жолу жатып калды. Кышында грипп болду, ошо жөтөлүнө сол өпкөсүнө суук тийип деп муну алып жатайын десем, булар да грипп болгон, үчөөнү бир алып жатты. Тий кызым менен төртөө жатты. Мухаммед. Кел. Ошо ичээр татык жет болду. Чай ичесин, чай. Өз үйің өлең төшегін болса деп қиялданған ене 8 баласының біріне да жүрек бұл албайды. Ағандай қағаздар керектелерінде қавары жоқ. Күйеуінің дары-дәрмек алып келгенін айтқан Алтынай башқы кіреше бұлағын өзі қамсыздарын қосымшалады. Осы Швеяда іштеп деп мен тап келем, жолдашым іштейді. Жолдашым мұнда мұрда Россияда іштеп келді. Шақтан бар іштеп келгенін әйме қылғанбыз. Айылдан үй алғанбыз. Қайран сатып едік та. Осы бияққа үй сала алды атабыз. Бізге ұшы күнімді оқады, өзіз тағы іштеп тағы тазы, қалғанда іштеп тағып, өзіз әрекет қалды отасы. Үйбілі башқа қалған батыр туғандарынықы, балдар үшін шарты дәлі аңшейін жоқ. Ошондон ұламы қысқасы 2 жарым жаштағы кенже олу, оруқанадан шыққанына 1 апта ол бой қайрадан сыр қолып қалыптыр. Егер жүрек бұл мәселесі шешілсе, келерге жылды Борбордағы өз үйізді тосауыз деген үміті чоң. Айгерім Ақылбекова, Бексұлтан Абубакир олу, Азаттық, Бишкек.